мемлекеттік және әкімшілік органдардың немесе сот орындаушыларының қандай да бір сәрекеттеріне, шығарған шешімдеріне көңілі толмаған адамдар көбіне қайда шағымданарларын білмей бас қатырады мұндай жағдайда облыстық мамандандырылған аудан аралық әкімшілік сотына жүгінуге болатынын хабарлаймыз бұл жердегі мамандардың басты мақсаты жеке және заңды тұлғалардың құқығын қорғу. осылайша тараптардың мүмкіндігін теңестіру бұрын бәрі еді бір жағында жеке немесе заңды тұлға жеке тұлға дегеніміз ол дайын дай емес иә дайын емес процеске өзінің құқығын білмеуі мүмкін жаңағы талап арызды дұрыс қалыптастырмауы мүмкін ал екінші жағынан мемлекетті мемлекеттік орган мемлекеттік орган ол әрқашан дайын ғой оның белгілі нелері бар қызметкерлері бар заңгерлері бар сондықтан олар енді теңсіздік болды ол жерде процессуалдық жағынан сонымен облыстық мамандандырылған аудан аралық әкімшілік соты тұлғаға қалай қол ұшын созады мұндағы мамандар келушіні қабылдап тала барызды дұрыс жазуға рәсімдеуге жауапкерді көрсетуге көмектесет, тіпті тараптардың кездесуінде сөз алуға қоқылы. сонымен қатар беделді өзінің рөлі негізінде егер сот мемлекеттік органның әрекетінде көріп отырса заңсыздықты көріп соны алдын ала өзінің құқықтық пікірін айтуға құқылы яғни ондай бұрын болмаған бұрын сот тек үндемей азаматтық талап азаматтық сотта тек үндемей екі тарап қандай дәлелдеме әкелді соны қарайды да шешім шығарады ал біздің сотта осы жаңа қағиданың негізінде ә, біздегі судьялар олар жаңа мемлекеттік органның кінәсі болса заңсыздық болса соны сол жерде айтуға құқылы жыл басынан бері ауқымды шаруа атқарылыпты сот жүздеген солтүстік қазақстандықты қабылдаған екен басым бөлігінің мәселесі оң шешім тапқан жылдың басынан бастап бізге 700 тала талап арыз түсті 700 талап арыз оның ә, жаңағы ә, көбін қарап шықтық Көбінің қарап шыққанда жаңағы қаралған істердің шешім шыққанның ішінде 73 пайызы жоқ шешім шығарғандардың 73 пайызы осы жаңағы талап қоюшылардың пайдасына шешілген ол дегеніміз осы талап қаралған, қаралған шешімдердің ішінде мемлекеттік органдардың әрекеттері осы 73 біз ә, заңсыз деп таныдық тіркелген көрсеткіш бас шайқатады сұхбат барысында бердібек мұстафин талап көбіне кімдердің атына жазылатында айтты басым көпшілігі әрине жаңағы сот тұрындаушылардың әрекеттеріне шағым келтіру шешімдеріне жаңа талап қоюшылар ал екінші орында мемлекеттік органдар мемлекеттік органдардың санаттарын енді айтатын болсақ ол дегеніміз жер даулары байланысты бізде көбінесе жер даулары қаралады жер дауларына байланысты талап арыздар беріледі бұдан кейінгі кезекте тұрғын үй саласына және салық органдарына қатысты сұрақтар тұр екен байболат бектемірұлы ринат шамшутдинов мтрк